Және дұғаның соңғы әдебі және ішіндегі ең маңыздысы болып табылады. Бұл дұға жасаудан алдын адамның тәубе етуі, біреулердің ақсын жеген болса ақсын қайтаруы, харамнан дүние тауып, харамнан азықтанып жүрген болса сол харам дүниеден тазаруы, асқазанын тазалауы. Бұл дұғаның қабыл болуының негізгі басты шарты болып табылады. Алдыңғы біздің айтып жатқан нәрселеріміздің барлығы бұл дұғаның әдептеріне кіретін болса, мынау 10-шысы, бұл әрі әдебі, әрі дұғаның басты қабыл болуының шарты болып табылады. Сіз 1000 жерден қыблаға қарап дұға жасаңыз, 1000 жерден салауат айтыңыз, 1000 жерден қолыңызды көтеріп дұға жасаңыз, 1000 жерден әлгі таң сәрілерінде, түннің 3-ші бөлігінде дұға жасаңыз, бірақ адамдардың ақысын жеп жүрген болсаңыз, қол астыңыздағы жұмысшыларды жылатып, айлап бағана жалақысын бермей жүрген болсаңыз, тараздан жеп жүрген болсаңыз, харамнан дүние тауып жүрген болсаңыз, онда сіз қанша дұға жасаңыз, қанша Меккеге барыңыз, қанша Умраға барыңыз, қанша қажылыққа барыңыз, Арафатта тұрып жылап дұға жасаңыз, дұғаңыз қабыл болмайды. Дұғаңыз қабыл болмайды. Дұғаның қабыл болуының басты шарты бұл адамдардың көз жасына қалмау, адамдардың ақысын жемеу, адамдарға зұлымдық жасамау және харам дүниеден тыйылу. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің хадис шарифінде айтады. Алла Тағала елшілеріне бұйырған нәрсені басқа пенделеріне де бұйырды дейді. Алла Тағала елшілеріне не деді? Я айюха расулу кулу мин ат-тайибат. Уа елшілерім, Алла Тағаланың халал еткен нәрселерін жеңдер деді. Адал еткен нәрселерін жеңдер. Және тура сол сияқты сол елшілерге бұйырған нәрсені басқа пенделеріне де бұйырды. Я айюха ладзина аману кулу мин тайибати ма разақнакум. Уа иман келтіргендер, біз сендерге берген рызықтың халалын, адалын, тазасын жеңдер деді. Және ары қарай пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бір кісінің мысалын келтірді. Ашъас ағбар йутилу сафар. Шашы үйпа-түйпа, киімі кірлеп кеткен, йутилу сафар, сапарда көп жүреді деді. Алдыңғы уақытта сапарда жүрген адамның киімі кірлейді. Неге? Себебі ол түйенің үстінде отырады, көліктің үстінде отырады, әлгі құмда, шаңда деген сияқты көп сапарда жүреді. Сол себепті оның шашы шаң, үсті шаң. Хадистің шарқында ғұламаларымыз сапар шегеді деген сол қасиетті жерлерге сапар шегеді. Меккеге сапар шегеді, Мединеге сапар шегеді, Ақсаға сапар шегеді. Және «Я Раб, Я Раб» деп қолын көтеріп дұға жасайды дейді. «Уа Раббым, Раббым» деп Алла Тағаладан сұрайды дейді. Яғни көп сапарда жүреді. Мысалы, қазіргі немен айтатын болсақ, ай сайын Умраға барады. Немесе жылына 5-6 рет Умраға барады. Жылына бір рет қажылыққа барады. Сөйтіп Алла Тағаладан сұрайды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады: Мәлбасуху харам, мәшрабуху харам, ғузия бил харам, анна юстаджабу ля. Бірақ ішкені харам, жегені харам, тапқаны харам, әлгі денесі хараммен бітіп жатыр, оның дұғасы қайдан қабыл болсын деді. 1000 жерден Меккеге бар, 1000 жерден Мединеге бар, Ақсаға бар, 1000 жерден жылап дұға жаса, егер харамнан дүние тауып жатқан болсаң, онда сенің дұғаң қабыл болмайды. Харамнан дүние табу екі түрлі болады, білесіздер. Тікелей Алла Тағала харам еткен нәрселерден соларды сату арқылы, сол нәрселермен қоректену, азықтану, сол нәрселерді сату арқылы дүние табу, бұл тікелей Алла Тағала харам еткен нәрселер арқылы дүние табу. Немесе екіншісі, негізінде халал болған, бірақ адамдардың ақысын жеу арқылы тағы да басқа да сондай жолдармен ол нәрсе сізге харам болады. Харам болудың екі жолы бар. Яғни осы екі жолынан да адам тыйылуы керек. Адамдардың ақысын жесеңіз, ол дүние сізге харам болады. Тікелей Алла Тағала харам еткен нәрселерді жейтін болсаңыз, ол да сізге харам болады. Осы екі жолмен харам дүние тапсаңыз, қайсы жолмен тапсаңыз да сіздің дұғаңыз қабыл болмайды. Сол үшін де адамдардың ақысын жеуден тыйылуы керек. Малик ибн Динар рахмаһуллаһ айтады. Имам Абу Дауд мұны Зухд кітабында риуайт еткен.
Алдыңғы қауымдар, яғни Бани Исраил қауымы сондай қатты қиыншылыққа тап болды деді. Жаңбыр жаумай құрғақшылық болды. Сөйтіп адамдар тұрып жатқан жерлерінің қаланы сыртына шығып, бірнеше рет шығып дұға жасады. Сонда Алла Тағала сол қауымның пайғамбарына уахи етіп айтты дейді. Сен өзіңнің қауымыңа айт, сендер сондай нәжіс болған денелермен қанға малыған, яғни нәжіс болған денелеріңмен шығып жатсыңдар. Қанға малыған, қан болған алақандарыңды көтеріп сұрап жатсыңдар. Қарындарыңды хараммен толтырдыңдар. Сендер қанша дұға жасасаңдар да, дұға жасаған сайын тек қана менен ұзақтай бересіңдер, дұғаларың қабыл болмайды деп пайғамбарларына Алла субханаһу ва тағала уахи етті.